Осыдан жарты жыл бұрын Ақтөбе қалалық қорғаныс істері жөніндегі басқармада түнгі кезекшілікте тұрған жерінен жоғалып кеткен Арман Сұрағанов аман есен табылды. Аға сержант өткен түні үйіне оралыпты. Оны алдымен іш киімшен, далада байлаулы жатқан жерінен қой бағып жүрген малшы тауып, полиция қызметкерлеріне хабар берген. 6 ай 10 күн бойы ұлының жолына қарайлап, баламыз тіркелсе екен деп тілеген ата-ананың тілегі орындалды. Бәрінен бұрын оның қыздарының қуанышында шек жоқ. Аман есен үйге оралды. Папамды енді ешқаққа да жібермеймін. Қазіргі таңда полиция Арман Сұрағановтан осы уақыт ішінде қайда және кімдердің қолында болғанына қатысты жауап алып жатыр. Ақтөбе облыстық ішкі істер департаментінің мамандары аталған факт бойынша ешқандай мағлұмат берілмейтінін айтты. Арман Сұрағанов медицина қызметкерлеріне денсаулығына байланысты ешқандай шағым түсірген жоқ және ауруханаға жатудан өз еркімен бас тартып отыр.